Бүгін Улан ғайыр Қазақ таласының қиыр-қиырындағы білім ошақтарында алғашқы қоңырау соғылып, сан мыңдаған бала алғаш мектеп табалдырығын аттады. Алматы қаласы Саялы ықшам ауданындағы нөмірі 180-ші жалпы білім беретін мектепте 1 қыркүйек білім күні атты салтанатты шара өтті. Бүгінгі шуақты күн 1 қыркүйек білім күнімен бүкіл қазақстандықтарды Алматы қаласын және Алатау ауданы нөмірі 180-ші білім беру ошағының барлық ата-аналарын, оқушыларын, ұстаздарын құттықтағым келеді. Біздің мектебіміз 2012-2013 оқу жылында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ашуымен өзінің білім жолын бастаған болатын. Міне содан бері 4-5 оқу жылы болып жатыр. Егер де сол кезде мектебімізде тек 400-дей ғана оқушы білім алған болатын болса, бүгінгі таңда мектебіміздің оқушы саны 3000 оқушыға жетіп отыр. Яғни бұл нені көрсетеді? Бұл ата-аналардың мектептің беріп отырған, мектеп мұғалімдерінің беріп отырған білім сапасын бағалап отырғанын көрсетеді. Мерекеге сай мектептің алды арнайы безендіріліп, оқушылар қаз-қатар тізілді. Мемлекеттік рәміздерімізге деген құрметпен басталған бұл мерейлі шара білім ошағының талантты оқушыларының өнер көрсетуімен жалғасты. Әсіресе, 1-ші сыныпқа енді барған жас балғындардың оқыған тақпақтары жиылған жұртқа ерекше көңіл күй сыйлады. Енді қазіргі таңда жаңартылған білім деп жатыр ғой, балаларды жаңаша оқыту, жаңаша дамыту дегендей. Сол себепті өзімде сол жаңартылған оқуды тәмамдап, биылғы жазда балаларыма енді соны пәш етіп, балаларды сол жаңартылған біліммен сусындатсам деген ойдамын. Мен осы мектепте 1-ші балам уже 5-ші класс оқиды, 2-сін 1-ші сыныпқа алып келді. Жақсы мектеп, білімі жақсы, жоғары. Қызымды 1-ші сыныпқа алып келіп тұрмын. Ең үлкен қызым, тұңғышым. Мұғалімдеріме, барлықша мұғалімдерге алғыс айтамын енді. Сыңғырлаған қоңырау үні биылғы оқу жылымен бірге өскелең ұрпақтың білім майданындағы қадамының басталғанын хабарлағандай. Бүлдіршіндер бір-бірінің қолынан ұстаған күйі обап-шұбап мектепке бас сұқты. Құтты білім шаңырағынан сыныптарын тауып, ұстаздармен танысып, үлкен белестерге бастау болар алтын ұяларымен қауышты. Ата-аналарды, оқушыларды, мектеп ұстаздарын осы оқу жылымен құттықтағым келеді. Оқу жылында табыс тілеймін. Ұлттық бірыңғай тест келе жатыр. Менің таңдаған пәнім физика-математика пәні. Әлі мамандығымды толық шешкен жоқ, бірақ осы 11 сыныпта жақсы қарқынды дайындаламын. Алдыда бұйырса 140 балл аламын деп үміттенемін өзім. Мен 1-ші класқа келдім. Мен апайға, апай мен оқытады. Мен 1-ші класқа апарам. Мен өскен кезде әнші болам. Мектеп қайығына отырып, білім теңізінің ескегін ескере отырған өскелең жастарға білім алуда қажымас қайрат, талмас қанат тілейміз. Болашақтың көшбасшысы болар балақайларға жаратушымыз пайдалы білім нәсіп етсін. Қуаныш Сейтқанов, Дидар Елеу, Асыл Арна.